Сәлем достар, қалайсыздар? Біз өткен сабақта сіздермен жүректің оң жақ және сол жақ қарыншаларының гипертрофиясын талқылаған болатынбыз, ал бүгін біз оң жақ және сол жақ жүрекшелердің гипертрофиясын ЭКГ ленталарынан қарайтын боламыз. Ең алдымен қалыпты жағдайдағы ЭКГ-ны сіздерге бір көрсетейін. Яғни қалыпты жағдайда бізде P тішесі, PQ интервалы, Q тішесі, P, Q, R, S және T тішелеріміз болады. Яғни қалыптыда осы қалыпты ЭКГ-ның көрінісі. Ал гипертрофия кезінде егер ол қарыншаларда болатын болса, QRS комплексінде болуы мүмкін, ал жүрекшелерде болатын болса, P тішесіне байланысты өзгерістер болады. Себебі P тішесінің жиырылуы ол жүрекшелердің жиырылуын қамтамасыз етеді. P тішесінің пайда болуын сіздердің естеріңізге бір түсіре кетейін. P тішесі негізі оң жақ және сол жақ жүрекшенің жиырылуының нәтижесінде осындай көрініске ие болады. Яғни бірінші оң жақ жүрекше жиырылған кезде осындай көрініске келеді, және екінші сол жақ жүрекше жиырылғанда тағы осындай көрініс болады. Бірақ ол арасы өте жылдам миллисекундтардың уақытын алғандықтан ол бізге ЭКГ лентасында екеуі біріккен қалыпта осылай бір тіште болып көрінеді. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай. Енді оң жақ жүрекшенің гипертрофиясы кезінде қалай өзгеріс болады? Сіз егер P тішесінің пайда болу механизмін білетін болсаңыз, ол сізге мүлдем қиындық туғызбайды. Ендеше қараймыз. Бірінші P тішеміз былай жиырылды, иә? Енді екінші тішеміз жиырылып жатыр бүйтіп. Осының нәтижесінде бізде бір тіше пайда болды. Ал оң жақ жүрекшенің гипертрофиясы кезінде бірінші жиырылатын P тішеміз биік болады, және екінші P тішеміз қысқа болады. Ал ол бізде ЭКГ-да үлкен P тішесін көрсетеді. Бұл бізде P пульмонале деп аталады. P пульмонале деп аталады. Енді оны ЭКГ лентасынан көретін болсақ, мінекей, P пульмонале, P пульмонале. Мыналардың барлығы P пульмонале болып табылады. Яғни бұл жүректің оң жақ жүрекшесінің гипертрофиясы. Егер сіз ЭКГ-да осындай P пульмонале көретін болсаңыз, диагнозды оң жақ жүрекшенің гипертрофиясы деп қоя аласыз. Енді бұл оң жақ жүрекшенің гипертрофиясы. Ал сол жақ жүрекшенің гипертрофиясын талқылайтын болсақ, яғни оң жақ жүрекше біріншісі биік болды, ал сол жақ жүрекшеде екінші P тішесінде өзгеріс болады. Оны былай талқылайық. Мінекей, бірінші тішеміз жиырылды. Яғни бірінші оң жақ жүрекше жиырылды. Енді келіп, екінші сол жақ жүрекшеміз жиырылды. Бұл жақта себебі гипертрофия. Гипертрофия ол жердегі миоциттердің гиперплазиясын көрсетеді. Соның салдарынан оның бұлшықет қабаты қалыңдайды. Ал тура осындай көрініс ЭКГ-да былай көрініс береді. Бұл көріністі ЭКГ-дағы оң жақ жүрекшенің гипертрофиясы кезінде P пульмонале болатын болса, ал сол жақ жүрекшенің гипертрофиясы кезінде P митрале деп аталады. Көріп тұрсыздар, иә? Бірінші оң жақ жүрекше жиырылды, оның артынан сол жақ жүрекше жиырылды. Ал ол арасы өте тез болғандықтан екеуі бірігіп кетеді де осындай М тәріздес көрініске ие болады. Оны ЭКГ лентасынан көретін болсақ, екінші стандартты тіркемеде АВЛД, бұлар бізде P митрале деп аталады. Егер сіз ЭКГ-да осындай көріністі көретін болсаңыз, ол сол жақ жүрекшенің гипертрофиясы бар екенін көрсетеді. Негізі жүрекшелердің гипертрофиясы бұл қақпақшалардан болатын ақаудың салдарынан болады. Егер жүрекшенің оң жақ немесе сол жақ жүрекшеде, осы кезде митральды клапанда немесе үш жармалы қақпақшаның екеуінің біреуінде стеноз болатын болса, онда ол осы гипертрофияға алып келеді. Мысалы, осы жерде
митральный клапан орналасып тұр, иә. Митральный клапан қанды сол жақ жүрекшеден сол жақ қарыншаға өткізеді. Ал егер бұл жерде стеноз болатын болса, мысалы қалыпты жағдайда осындай болатын болса, ол жерден қан жеткілікті деңгейде өтіп отырады. Ал стеноз кезінде ол жер өте кішірейеді. Және қан жеткілікті көлемде өте алмайды сол жақ қарыншаға. Соның салдарынан қалған қан осы сол жақ жүрекшеге жинала береді. Ал сол жақ жүрекшеге өзінің қаны келіп жатыр, ол қанды айдау керек, бірақ оның қан жеткілікті деңгейде сол жақ қарыншаға өтпей жатыр. Соның салдарынан сол жақ жүрекшеде қан жиналып, бұл жерде қабырғасы кеңейіп, бұлшықет қабатында гипертрофия болады. Тура сол секілді үш жармалы қақпақшада стеноз болатын болса, жүрекшедегі қанды оң қарыншаға өткізу керек қалыпты жағдайда. Бірақ ол стеноз болып жатқандықтан азғантай мөлшерде ғана қанды өткізе алады, ал қалған қан осы оң жақ жүрекшеде қалып қояды. Ал оң жақ жүрекшеге үлкен қан айналым шеңберінің аяқталатын жері болғандықтан, бұл жерде өзі қанды қабылдап алып жатыр, бірақ ол қанды ары қарай жібере алмай жатыр. Соның салдарынан оң жақ жүрекшенің бұлшықет қабаты да қалыңдап, бұл жерде гипертрофия орын алады. Яғни гипертрофия бұл бұлшықеттердегі болатын миоциттердің гиперплазиясын көрсетеді. Сіздермен бірге болған Гүлбану Ғаниқызы. Егер видео ұнаған болса, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Жүрекшелердің гипертрофиясы түсінікті болды деп ойлаймын. Егер қарыншалардың гипертрофияларын көргілеріңіз келсе, ол менің каналымда видео бар, соны қарап көрсеңіздер болады.